Бүгін облыс орталығында ламинатталған фанер шығаратын комбинат іске қосылды. Жобаны жүзеге асыру үшін түркиялық инвестор 2 миллиард теңгеден астам қаржы құйған. Кәсіпорында жылына құрылысқа қажет материалдың 18 мың текше метрі өндірілетін болады. Осылайша елдегі сұраныстың 30% қамтылады деп жоспарланып отыр. Өндіріс орнының жұмысымен аймақ басшысы Құмар Ақсақалов танысты. Узақ жылдан бері тұралап қалған нысанның тамырына бүгін қайта қан жүгірді. Бір жыл көлемінде мұнда түркиялық инвесторлар ауқымды жөндеу жұмыстарын жүргізген болатын. Сондай-ақ кәсіпкерлер нысанның ішіне қымбат шетелдік қондырғылар әкеліп орнатты. Жобаны жүзеге асыру үшін мемлекеттік қолдаудан бөлек Қазақ Инвест ұлттық компаниясының да қосқан үлесі мол. Наша компания Казах Инвест. Біздің компания елімізге шетелдік инвесторларды тартып, олардың жобаларын жүзеге асыруға көмектеседі. Кез келген шетелдік кәсіпкер осында келіп кәсіп ашқысы келсе, оған бірнеше жеңілдік жасалады. Мәселен, мемлекеттік қолдауға ие болып қана қоймай, әкелген қондырғылар үшін кедендік салықтан босатылады. Солтүстік фанер комбинаты жылына 18 мың текше метр дайын өнім шығармақ. Ал болашақта қуаттылық көрсеткішін 27 мыңға дейін арттыру көзделіп отыр. Ол үшін кәсіпорынға жылына 30 мың текше метр қайын қажет болады. Бірақ бұдан табиғатқа залал келмейді, дейді серіктестік директоры Огузхан Челик. Солтүстік Қазақстан облысында орманды кесу үшін мемлекеттен жылына 800 мың текше метрге квота беріледі. Ал біз оның тек 30 мыңын пайдаланамыз, яғни 5%-ға да жетпейді. Бірақ біз ағаштарды шаппаймыз, шикізатты орман пайдаланушыларынан сатып аламыз, осылайша фанер жасаймыз, негізінен қайыңды пайдаланамыз. Жалпы жобаға құйылған инвестиция көлемі 2 миллиард теңгеден асады. Қазір мұнда 150 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Аймаққа отандық инвесторлармен бірге шетел капиталы да тартылуда. Шетелдік инвестиция салу үшін барлық жағдай жасалған біздің облысымызда. Оның дәлелі 2009 жылмен салыстырсақ, өсім 36%. Сыртқы инвестицияның облыс бойынша 53 жоба жүзеге асырып жатыр. Соның ішінде мынау бүгінгі комбинат. Жалпы жыл сайын осындай комбинаттар, заводтар, фабрикалар ашатын болады. Қазіргі күні еліміздегі ламинатталған фанердің басым бөлігі импорттық, шамамен 90 мың текше метр өнім. Бүгін ғана іске қосылған жаңа кәсіпорын бұл сұраныстың 30%-ын жабатын болады. Сондай-ақ шығарылған тауардың жартысы Еуропаға, Түркия мен Өзбекстан мемлекеттеріне экспортталмақ. Бердімұрат Баймұқан, Михаил Казачеев, муниципалдық телеарна.